Баршаңызға сәлем. Ауызға салса еритін пирогтардың бірі сметанник пирогын бірге жасайық. Видеоны толық көріп, дәл осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Ол үшін таза ыдысымызға ұнымызды, сары майымызды салып, бір келкі болғанша үгітіп аламыз. Дәл осылай бір келкі болып үгітілген ұнымыз бен сары майымызға бір шай қасық қопсытқышымызды салып, қантымызды салып араластыра отыра, бір жұмыртқамызды салып қамыр илейміз. Бір келкі болғанша қамыр илейтін боламыз. Мінекей дәл осындай сары болып шығады қамырымыз. Қамырымызды демалдыруға қойып, оған дейін қаймақты салмамызды жасаймыз. Таза ыдысымызға жұмыртқамызды салып, кішкене араластырып, үстіне қантымызды салып, бір келкі масса болғанша венчиктің көмегімен араластырамыз. Қантымыз ерігенше осылай көбірек араластырамыз. Содан соң қаймағымызды салып, бір келкі масса болғанша араластырамыз. Мінекей қаймақты салмамыз дайын. Енді осындай формамызды дайындап алып, қамырымызды екі бөлікке бөліп, бір бөлігін жан-жағына бортики жасап шығамыз. Мен 24 сантиметрлік форма қолдандым. Егер сіздерге одан да үлкен сметанник қажет болатын болса, құрамын көбейтіп жасауларыңызға болады. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басып қолдап отырыңыздар. Жан-жағына бортикімізді бір келкетіп жасап болғаннан соң, ортаңғы, яғни астыңғы бөлігін қалған қамырымызды жайып дайындап аламыз. Дәл осылай жайып алғаннан соң, шанышқының көмегімен жан-жағының бәрін тегістеп шығамыз. Тегістеп шықсаңыз, бір тегіс болып, әдемі болып шығады пирогыңыз. Дәл осылай дайындап алған қамырымыздың үстіне қаймақты массамызды құйып, қызып тұрған 200 градус пеште 25-30 минутта пісіріп аламыз. Піскенше духовкаларыңызды ашпаңыздар. Дәл осылай көтеріліп піседі. Піскен кезде дәл осылай шамалы қозғалып тұрады. Одан қорықпаңыздар. Пирогты толықтай суығаннан соң барып кесіңіздер. Әйтпесе ортасы дұрыс қатпай қалады. Мінекей сметанник пирогымыз дайын. Ас болсын. Сіздермен болған Аймекен. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.